Xbox холодильник. Дубайға бара көріңдер. Бір холодильник әперсең де жетеді. Как это называется? Стиральная машина. Снаряд па мынау? Мясорубка, да, вот это. Не снаряд тоққа тығып қоя ма снарядты? Білмеймін ғой. Өзің саласың, өзің аласың. Өзі барып өзі төсейсің. Мало ли что. Е, мынау бекіністің қақпасын бұзатын емес. Йоу, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Өткен видеоға сіздер көп-көп қолдау көрсеттіңіздер, жақсы просмотр және лайк жинады. Рахмет сіздерге көп-көп. Және бүгін бізде жаңа видео, менімен бірге менің досым Нұрғазы және мен Сұлтан. Бүгін бізде жаңа рубрика, рубриканың атауы «Бұл не зат» болып аталады. Ол заттар бізде СССР кезіндегі ата апаларымыз қолданылған заттар, и қазір жаңа технологияларда болады. Жастар көбінесе қолданылатын и сол заттар болады бүгін біздің видеода. Каналға қош келдіңіздер және де уақытты бізбен бірге жақсы өткізулеріңізге тілектеспіз. Әдетте бәрі тәтті-тәтті, бәрі басында. Уақыт өте кете буы қалады басыла. Бірақ өзгеше, ерекше, бөлекше біздің жай. Себебі сиқыр көпір бар арада расында. Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал. Қабылдап ал, ұғынып ал, бұл жолы айтқаным келеді дәл. Себебі екеумізге не керегін білемін, алыстамай сондықтан. Саламатсыз, әпке. Есіміңіз кім болады, жасыңыз қаншада? Саламатсыз ба, есімім Жанар болады, жасым 38-де. Аха, 38-де. Біздің рубриканы түсіндіңіз ғой жалпы, иә? Әрине. Атыңды және неңді айтып кетсең, жасыңды. Атым Бекарыс, 14-темін. 14-тесің, жарайды. Түсіндің ғой, иә, рубриканы жалпы, иә? Таңшолпан, 16-тамын. Беназир, 16. Дайынсыздар ғой, иә? Да. Так, бірінші зат. Мынау шағы неге ұқсайды деп ойлайсыз? Колонка ма? Очки виртуальной реальности. VR ғой? Дұрыс, VR. Бірінші жауап дұрыс. Колонка. Жоқ, бұл андай зат. VR очки дейді. Көзге тағады, виртуальный реальностьқа кіреді. Не өткізетін фарш. Фарш өткізетін, яғни? Атын не помню. Бұл мясорубка. Аха. Мясорубка. Мясорубка, да, вот это. Қалай, қалай? Білмеймін. Ты который фаршты өткізеді. Иә, иә, дұрыс, дұрыс, Столға вот так вот дұрыс. крепление қоясың. Атын не помню. Жарайды, мясорубка. Иә. Самаурын ба, не? Жоқ. Бұл не ғой, этот, үйде свет өшіп қалған кезде болса. Я не знаю, что это такое. Бұл шам. Шырағдан. Иә, дұрыс, әпке. Ну, не знаю, шам, наверное. Дұрыс, шам. Шам ба? Керосиновая лампа. Да. Шам. Да. Таппадым. Жауап қате. Бұл лампа. Керосиновая лампа деп аталады. Ішінде мына жерге лампа қойылады, ішіне керосин құйылады. Дрон. Не сразу тапты. Это чтобы снять видео. Как это называется сейчас, скажи? Фотоаппарат ма? Жоқ. Сәл көрдіңіз Атын енді. біліп тұрмын ғой соны. Ой, кете бер. Бұл квадрокоптер. Я забыла. Дрон. Дрон, Дрон, дұрыс, дұрыс, молодец. Стиральная машина. Дұрыс. А это не ғой, кір жуатын. Ой, как это? Не? Қамыр өткізетін ба? Сені? Жоқ, қате. Стиральная машина? Стиральная машина, да. Ну, егер қараңыздар, мына жерге, короче, типа бұрынғы кезде автоматика болмаған. Су Тупо кірді құйған. сығады Иә, ғой анау, сығады иә. анау. Просто араластырады, өзің саласың, өзің аласың, су төгесің. Тамам. Кір жуатын машина. Бұрын қолмен салатын, мына жерден су құйылады, су құяды, ішіне киім салады, ішінде өзі айналдырады, мына жерден сығады. Түсіндің, иә, бұл СССР кезінде тоже. Это что? Что это такое? Можете приблизить. А, это нелер ғой? Какие-то игры? Автомат. А, ненің асты ғой? Который не бар еді осындай. В общем, диск тығып көретін емес па, емес па? Компьютер. Дұрыс, компьютер. Соның астына жасайтын. Процессор? Дұрыс. А, да? Процессор ма? Системный блок, да, компьютер. Сборка просто ондай. Компьютер. Компьютердің системный блок, соның іші. Сладкая сладкая вата жасайтын ба? Жоқ. Это У меня такое чувство было, это не Бұл не, в общем, Тоже сондай ғой, бағанағы фарш жасайтын. Жоқ. сүтті Подсказка құяды, Аха. типа, и потом осылай қаймақ шығады. Дұрыс. Я об этом же Қалай, қалай? подумала. Аты қазір айтамын мен, зыдан басталады ма или? Мына сок істей ма, не? Қазір айтамын. Давайте, давайте подумайте еще. У меня нет даже вариантов. Сейчас. Это ли сүтті құяды, ана жағында қаймақ шығады. Жоқ, описать етіңіз правильно, дұрыс. Да, но атын білмей жатырмын сейчас. С. С? С. А, жоқ. Я не знаю, не знаю. Сепаратор. А, сепаратор. Впервые слышу. Сепаратор. Дұрыс. Таппадым. Уақыт. Бұл сепаратор. Мысалы, сүтті алады. Енді мен полный технологиясын айтып беремін. Короче, Да. сүт пен оның суынан, қаймағынан ажыратады да, мына Всё. жерінен қаймақ ағады. Все понятно. Түсінікті, иә? Ну, Ойбай, на пулю похоже. Нет, на вот это похоже. Я же Пылесос, наверное? Иә. Огнетушитель. Жоқ. А, колесиктар бар, огнетушитель, колесик. Өзі барып өзі тушить. Мало ли что. Пылесос. О, міне, бірінші заты. А, не знаю. Не, не знаю. Утюжок ұқсайды еще. Утюжок? Утюжок? Жоқ, А, это не емес па? Как это? жоқ. С колесиком. Пылесос емес па? Дұрыс, пылесос. Пылесос па? Иә, пылесос. Прикинь, пылесос. Смарт часы. Сағат? Бұл сағат? Ну, это часы, это Часы, да? Смарт Смарт-часы, да. Смарт часы. браслеты. Браслет? Иә, иә. Почти ну, часы. давайте сағат. Xiaomi-дікі, короче. Иә, дұрыс, короче, Mi Band. Бұл, Иә, Mi Band, смарт иә. браслет. Смарт Иә, браслет всё. болады да. Зажигалка? Жоқ. Это... А, здесь три в одном или два в одном? Қазір осыны көп жастар қолданады. Электронный А, сигарет. иә, иә. Ұқсайды. Есть же анау электронный сигаретаға Дұрыс, ұқсайды. электронный сигарет. Вейп. Сразу тапты, иә. Сувенир? Ну, ол жағыға жатады, тағы бар. Шай ішемін оны мен? Жоқ, бірақ жақынырақ. Бе, үйімде бар ондай, атын не помню. А, это чтобы там... Так, тоқта, бірінші сұрақ. Бұл бар ма сіздерде, үйлеріңізде? А, нет. Жоқ па? Ол бірінші адамда Ну, жоқ. ну, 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 мы видели, типа, да. Я у меня у бабушки есть вроде. Бәріңізде бар сияқты осы, иә? Не емес па, анау Типа, не ғой, ішіне құяды да, потом анарға құйып береді. Не ғой, блин. Құйып береді. Как это? Вот как. Не ғой? Құятын ше андай? А, жоқ, нет. Ішіне құйып қояды бір нәрсе. И Да, мынау- да, да, да. И аналар. аналары- Дәл осындай бар, бірақ аты не помню. Солардың кружкалары, типа. Иә, иә. Ну, рюмкалар мынау. Да. А, это рюмка, Дұрыс, что ли? дұрыс. Типа, ну, СССР кезде типа ішіне құяды. А, Там арақ, анау, мынау, иә. Солар құйып береді, иә. Иә, иә, солар құйып береді. Атын не деп айтады оны? Атын, атын білмейміз, но рюмкалар деп жатыр. Ну ладно. Бұл Да. барлық жерде Описание. как қазір сувенир болып тұр. Да, Бәрі сувенир. сувенир. Есіме түсті. Айта берейін ба жауабын? Айта бер. Бұл рюмкалар, Иә, иә. рюмка неге арақ құйылатын. Это А, 3D ручка. 3D ручка ба? 3D ручка. Дұрыс, 3D ручка. Бұл 3D ручка аталады. 3D уже сразу өзің қалаған үйіне сала береді да, ішінде пластмасса болады өзінің. Блин, надо 3D ручка. Иә, дұрыс, 3D ручка. Холодильник, наверное. Холодильник? Нет, это не холодильник. Холодильник. А сейф? Есть же оно компьютер. Нет, это. Что там там? Сейф? Жоқ. Мен қалдым. PlayStation, типа, что-то того. Что-то такого. PlayStation ол жалпы не ол? Xbox. Xbox дұрыс ол. Молодец, біледі екенсің. Игра... Это... PlayStation? Чтобы играть? Ну, аталады ғой енді. Игровая. Приставка? Да, игровой приставка. Бұл Xbox. Да, бұл Xbox консольная приставка болады. PlayStation анау мынау болады ғой, соның бір түрі. Сандық. Ой, чтобы, да, чтобы счет. Аты, аты. Есеп счет, походу. Дұрыс, есеп счет. Есть счет. Калькулятор ма, ана ручной? Қалай аталады? Істейтін нәрсесін дұрыс Міне, айттың. аты. Есеп счет. Дұрыс. Есептеуіш па? Дұрыс, дұрыс, есептеуіш қазақша, бірақ көбінесе енді сол кезде счет деп есептеген. Жігіттер, дайынсыңдар ғой, иә? Бірінші аттарыңды және жастарыңды айтып кетсеңдер. Абдулла, 17 жас. 17 жас. Саят, 16 жас. Есімім Рамазан, жасым 20-да. Нұрдәулет, 19 жас. Бағдәулет, 20-да. Менің атым Малика, жасым 43-те. Сіздер? Менің атым Айгерім, жасым 33-те. Менің атым Айдана, жасым 23-те. Сіз? Менің атым Аржан, жасым 12-де. Жарайды, әртүрлі не бар екен, әртүрлі поколение. Ана, не дейтін еді? Наушник емес па? Кино көретін бар еді ғой. Сол жаңағы кезде Ойын ойнауға болады. Көріп жүрсеңдер. Анау VR очки емес па? Қандай еді? Виртуальный очки ма? Иә, иә, дұрыс десеңіз. Ана көзге киген кезде 3D болып. Иә, иә, VR очки. Дұрыс. Мясорубка. Мясорубка, иә. Мясорубка. Мясорубка. Мясорубка дұрыс. Шам? Лампа андай. Шам дейді. Иә, маймен жанатын. Маймен жанатын шам, май шам. Шам. Шам дұрыс. Шам ғой мынау, шам. Төбеде жүретін. Тойда түсіріп атады ғой, төбеде Камера. камера. Қалай аталады? Дрон. Дрон. Дұрыс. Вертолет? Вертолет. Дрон. Квадрокоптер или дрон, иә. Білмедік. Білмеді. Жарайды, дұрыс, дұрыс таптыңыздар, негізі дрон деп аталады. А, дрон, иә. Или квадрокоптер. А, не ғой анау, сүттің Аристон, Аристон. майын ағылатын ғой анау. А, ойбай. Майын ағыламай ма? Көбі ма? Жоқ. Стиральная машина ғой. Иә, иә. Қалай ойлайсыңдар, келісесіңдер ма? Дұрыс, стиральная машина. Стиральная машина. Стиральная машина баға ескі. Иә, стиральная машина басылады. Сағат. Стиральный машина ғой алдың. Иә, дұрыс. Давай, давай. Бұрын. Видеокарта дейбіз. Телевизор ма? Монитор. Телевизордың схемасы ма деп ойланып қалдым да мен. Сондай схема ғой, бірақ бірдеңе. Схема ғой, бірдеңкенің схема. Мына процессор ғой. Компьютердің да? Иә? Процессор. Иә, дұрыс, компьютер ғой негізі, системный блок. Жарайды, айта салайын, бұл компьютер. Компьютердің системный блогы, қазір игровой компьютер дейді ішінде. Осылай бәрін көрсетіп қояды да. Мынау да мясорубканың бір түрі. Келесі. Бұл қаймақ шығаратын. Дұрыс, қалай аталады? Не болуы мүмкін? СССР Бидайдан кезі шығаратын сосын, нәрсе. Сепаратор. Сепаратор ма? Жоқ, сепаратор ма? Бұны көбінесе солтүстік жақта қолданған, бізде көбіне қолданған, иә? Қаймақ істейтін ба, бір нәрсе. Дұрыс, қаймақ істейтін. Сепаратор деп аталады. Жаңа май шығаратын емес пе ол? Сәл бар енді. Қаймақ не қылатын ба? Иә. Ұйытатын. Ауылдың баласысың ғой. Мынау не зат? Снаряд па мынау? Снаряд не снаряд тоққа тығып қоя ма снарядты? Білмеймін ғой. СССР кезде сіздерде болған ба, болмаған ба? Пылесос? Дұрыс, пылесос. Ештеңе ойлана алмайсың. Ну, қарап көр, мынау не болуы мүмкін? Дөңгелектері бар. Так, так. Не мынау? Неге қатысы бар ғой? Намек. Та-та-та-та, ракетада жазылып тұр ғой. Намек дегенден бұрын Армияға қатысты емес па мынау? Том и Джерриде бар. Пылесос па? Иә, бұрынғы Совет Союзы кезіндегі пылесос қой. Білмейді екенбіз. Капсула сияқты тоққа тығылған. Пылесос ғой. Пылесос. Дұрыс, пылесос. Том и Джерриде бар. Иә. Фильм көрмегенсің ғой. Бәрі көрген ғой, бірақ Том и Джерри. Осы сериясын көрмей Үтіктейін десе, үтік емес та. Е, мынау бекіністің қақпасын бұзатын емес па? Тоққа тығыз дей ма? Айта берейін ба? Айта берейін ба, брат? Айтшы, не ол? Пылесос. Бұрынғының пылесосы. Қай жермен қай жерін ұрасың? Меха шланга. Келесі. Ё-моё. Сағат. Сағат. Дұрыс, сағат. Е, мынау сағат қой. Смарт часы. Мибан. Дұрыс, мибан. Әне, смарт, смарт. Смарт, смарт, иә. Зажигалка. Кальян. Е, мынау глоу ма, не, в общем, айкос. Температура өлшейтін ба? Вейп. Вейп, дұрыс. Андай өлең айтатын не емес па? Подсказка Кішкентай берейін ба? Зиян нәрсе. темекі шегетін аппарат па? Иә. Электронный. Иә. Вейп дейді. Бұны, в общем, барлығы тұрған, бірақ ешкім түсінбеймін. Шәугім шығар мынау. Ақша шығарады. Шәугім дей ма? Свеча емес па? Жоқ, жоқ. Мына не зат? Копилка ма? Копилка. А, орыстар ана бірінің ішіне бір ойыншықтар шығаратын еді, тура сол сияқты ғой. Матрешка. Матрешка емес, Қазақ жоқ, жоқ. бұл. Осы не? Рюмка ма? Е, мыналарға бұрыш, тұз салмай ма? Жоқ, андай. Сіздерде болмаған ба? Арақ ішетін мынау, анау Иә, бүйтіп құятын Құятын. арақ. Е, мынау арақ құятын ба? Мыналар Бокалдар ма? Варианттар. Бокалдар мыналар конкретно? Е, бокал ғой. Сен қалай ойлайсың? Ішіне коньяк тұрады, мына чай құйып. Дұрыс. Ішесің ғой, короче. Е, мынау Рюмка. Бәсе ғой. Баяғыда бәрінде бар үйде шығар, болатын, иә. үйінде, сувенир болып. Сувенир ғой, иә. Қазір сувенир, ол кезде функциональный болды. Е, Клей мынау ма? сызатын клей ма? А, клей емес па? Жоқ, клей емес. Не зат? Ыстық клей. Жоқ. Жоқ. Ыстық клей ма? Жоқ, ыстық клей. Анау тоқ не ғана ана лазер сияқты не қылатын емес па? Дрель. Татуировка салатын емес па мынау? Жоқ, татуировка салат. Клей Асан кезде ұзын болып шығарады. Қалам сияқты бір нәрсе ма? Иә, типа. Қалам ғой. Сурет салатын, в общем. А, білмеймін. Білмедім, білмедім. 3D ручка дейді. А. 3D ручка. Xbox па? Сен қалай ойлайсың? Не зат? Колонка, сейф. Жоқ, жоқ. Холодильник. Холодильник. Xbox. Xbox қой. Холодильник. Холодильник. X деп тұрған осы. Типа кондиционер сияқты нәрсе ма? Жарайды. Дұрыс, Xbox ал. Білмедім. А компьютердің қасында тұратын ба? PlayStation жақынас, игровая приставка, приставка, да, бұл, да? Типа PlayStation сияқты, бірақ Xbox деген. Мына соңғы не нәрсе? Есепшот. Санақ, есепшот. Калькулятор бірақ ол басқа салады. Есепшот. Дұрыс, есепшот. Е, мына санайтын ғой, мынау Санамақ қой. санағыш па? Санамақ. Xbox холодильник. Рахмет қатысқандарыңа. Иә, иә, базар жоқ. Алдағы жұмыстарыңа сәттілік. Сәттілік енді. Каналдарыңа сәттілік. Бастап жатқан жұмыстарыңа сәттілік. Xbox холодильник. Дубайға бара беріңдер. Бір холодильник әперсеңдер жетеді деп. Оның анау қалай не кішкентай ғой. Кішкентай Біз холодильник. соғым сойсақ бұл тышқан етін сала ма бірдеңе бұның үйіндегілер. Ол жақсы жігіттер. Жақсы жігіттер, рахмет қатысқандарыңа. Ол жақсы жігіттер. Сендерге де. Почти бәріне жауап бердіңдер. Бәріне жауап берді, иә? Бәріне жауап бердіңдер. Біріншісіңдер сендер, бәріне жауап берген. СССР кезінде и жаңа технологиялар көбейді кезінде. Рахмет сендерге көп-көп қатысқандарыңа. Жақсы. Ой, рахмет сіздерге көп қатысқандарыңызға. Осы, иә, біраз нәрсені, көп нәрсені біледі екенсіздер. Тек бір сұраққа жауап бере алмады, иә? Жақсы, сәттілік, жақсы қыдырыңыздар. Болды, рахмет қатысқанына көп-көп рахмет. Жақсы, сәттілік. Алдағы сабағың жақсы оқы. Рахмет, жігіттер. Рахмет әпке біздің рубрикаға қатысқаныңызға. Енді біздің каналға деген бір тілегіңіз болса. Әрине, ары қарай дамып өрлей беріңдер, биіктерден көріне Рахмет. беріңдер. Рахмет сендерге де. О, қыздар почти бәрі, жоқ, почти бәріне жауап бердіңіздер. Давайте без каналға бір тілектеріңіз болса. Желаю вам всего, не знаю, наилучшего процветания влога. Вот. Да, я тоже так желаю. Все, рахмет. Да. Ты меня снимаешь?